Başka sohbetimizde atstafkadağı general-mayor Әмірбек Төгісов. Әбеке, өткен аптада Ақтау қаласында Каспий теңізінде орталық 2015 оқу-жаттығу жиынында Қазақстанның 4 сарбазы қайғылы жағдайда қаза тапты БТР-80 жауынгерлік көлігінің ішінде. Жалпы осы оқиғаға байланысты ойыңызды айтсаңыз. Бірінші айтатыным, әке аналарына, туысқандарға көңіл айтамын. Артық қайырлы иманды болсын, жәннетке жетсін жас батырларымыз. Қаза тапқан әскери міндетін атқарып жүр. Екінші айтатыным, бұндай жағдайлар әскери жаттықтарда кейбірде болады. Былтыр ғана осы 42 айында Сахалинда Ресейдің теңізде жаттығу жасап, осы сияқты десант БТР-80 десант жасап, сонда бір экипажы, бір БТР тоңған батып бара жатқанда экипажы сақтанып шығып, аман қалып, сонда қараса механик жоқ болды. Сонан кейін екі әскер қайда екен деп қайта нетсе, механик БТР-ді сақтап қалам деп, ең соңғысап батқаннан кейін шығайын дегенде люгі ашылмай қапты. Сонда ана екі әскери азаматтар соны құтқарамыз, жолдасымызды шығартып аламыз деп нетіп, люкті аша алмай үшеуі қаза тауыпты. Сонда сондай батырлық жасаған үшін одар орденмен марапатталған. Мен өзім ойлаймын, біздің мына төрт бауырларымызда сондай батырлық жасап, сондай әскери міндеттерін шын жүрекпен атқарған үшін со қаза тауып, мен өзім ойлаймын, елбасы бұдартта орденмен марапаттап, батыр деп марапаттау керек. Ал оқиғаның жалпы негізгі себебі неде деп ойлайсыз? Жаңағы БТР-80 жалпы өзінің сипаттамасында жүзуге арналған деп тұр. Ал біздің ресми мәлімет бойынша ол Каспийде қатты толқын тұрғандықтан ол БТР-лер батып кетті дейді. 6 БТР-дің 4-і суға батып кетіпті. Сонда бұл жерде қалай? Бұл техниканың ақауы ма? Әлде жалпы БТР-80 жүзуге, толқында жүзуге арналмаған ба? Сіз әскери саланың маманысыз, жалпы бұл мәселені қалай түсіндірер едіңіз? Бірнеше себебі бар. Бұлай жалпы бұндай оқиғалар жаңғыз Қазақстанның армиясында емес, Ресейдің армиясында болып жатыр, Европаның армиясы, ақштың армияларында бұндай оқиғалар болып жатыр. Бірақ соның барлығын салыстырып зерттеп көргенде бірнеше себеп бар екен. Бірінші себебі дайындық жақта. Дайындықтың аздығы. Дайындық аздығы. Бұлай өзімізде бұның алдында ұмытып қалдық қой деймін. 5-6 кемені со Каспий теңізінде шекарашылдықтар қалай оны жүргізу керек білмей, бір кішкене толқын болғанда батырып алған. Соған қарағанда бұның дайындығы онша орынды болмады деп өзім ойлаймын. Неге десеңіз, кемеден түскендердің әлгі угол падение дейді. Ол қандай болады? Сонан кейін қандай скоростпен суға кіреді? Қалай кіреді? Кіріп жатқанда қандай неменені қимыл жасап, БТР-дің шитіне дер бар, соны қалай жасаған? Сол үшін бір себеп. Сонан кейін тағын бір себебі бұл техниканы өзін дайындау керек. Ол сондай не жүзу үшін, қалай бару үшін оның өзінің бір танктарда, жүзбейтін танктарда бір специальный бір оборудование бар, батып бара жатқанда тез шығу үшін. Люктер ашылады деген сияқты. Да, солай қалай тез ашылады, содан кейін оны жаттығу керек. Сондай жаттығу болды ма, болмады деп. Содан кейін БТР-80 үш балға шейін немене толқынды көтеріліп, дұрыс жүре береді. Ондай толқын деп айтса, бастықтар, командирдар қайда болды? Неге онда сондай жаттығу тоқтатпады? Мынандай немене тоқтатуға болады неді? Болатын. Бұл да бір немене дұрыс жасамаған бір шешім. Толқын десе, толқын десе. Соның кейін оның бәрі зерттелу керек, қарастырылу керек, соның кейін қабылдану керек дейсіз. Да, соның барлығын қазір зерттеп, асықпай неше түрлі анау болды, мынау болды деп біраз СМИ-дарда көп нетпей-ақ күту керек. Қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов оқиға орнына барып, сенбі күні сол батыс әскери округының және қолбасшылығының басшыларын, төрт адамды, төрт үлкен қызметтегі әскери басшыларды орнынан алып тастады.
Енді ары қарай бұны мен арнайы комиссия және әскери прокуратура айналысып жатыр. Жалпы осылай орнынан алып тастау, қызметтен босату бұл мәселені шеше ала ма? Осы шешімге сіз қалай қарайсыз? Жаңғыз осы 4-5 бастықты алып тастасақ, одан проблема шешілмейді, бірақ жазалау керек. Дұрыс емес. Мен өзім бір жағынан генерал Грачев деген Ресейдің қорғаныс министрі болған, оның алдында Ауғанда Герой Советского Союза мы қаһарман сол атақталғанда көп ойлады, бір жақсы операция етті, жақсы соғысты деп. Бірақ оның берген геройлық берген қаһармандық берген мазмұны соғыста өздерінің командирдарын, сардардың, сарбаздарын сақтап қалған үшін. Соғыс уақытында батыр атағын алды. Сол сияқты бізде де сондай қолбасшыларымыз, әскери қолбасшылар сондай осы уақытта бір адамды осындай жоғалтпау керек. Сонымен солай дұрыс деп ойлаймын. Ал тағы не істеу керек десеңіз, онда жаттығу жағынан көп нормативтік документтік құжаттарды қарау керек. Бұрын ең соңғы 84-ші жыл насихат болатын. Суды қалай өту керек, немене танк, БТР, БМП тағын басқа тез. Сол барлық жазылған. Қалай нет, қалай дайындық нету керек. Одарды қалай малтай алама нормативпен. Соның кейін өзін-өзін қалай сақтай алама. Соның кейін әлгі жеңіл водолаздық бір немене тренировка жасау керек. Соның кейін оның алдында вододром дейді, су тосқауын өту үшін сондай вододром деген болады. Сол қандай дұрыс па? Қазір оны қазіргі уақытқа шейін, қазіргі техникаға сондай жаттығу техниканы өткізуі қазір бар ма сол полигондарда? Анау құжат жаңадан Қазақстанның құжаты болып дұрыстеп жазылды ма, жазылмады? Ол бір мәселе. Соның барлығын. Ал осындай оқу жаттығу жиындарында төтенше жағдай болуы мүмкін, апатты жағдай болуы мүмкін, иә? Тәжірибеде болған, бұған дейінгі әскер саласында болған апаттар бұл, иә? Яғни ондай жағдайда құтқарушы отряд, құтқарушы топ деген болады ма? Мен соны айтамын, сондай топ болу керек. Ол топ немене әскери жаттығуда міндет ретінде сол жерде, әне жаттығу өтіп жүрген жерде тұру керек. Осындай апатқа ұшырағанда тез қимыл жасап сақтап қалу керек. Содар қайда? Соны мен ұқпадым. Болды ма сондай? Болмады ма белгісіз. Топ болды ма, болмады ма білмеймін. Ондай болмаса басшылар кінәлі. Жауап беру керек. Соның кейін көп нәрсесін мен өзім ойлаймын. Сондай істелмей, жасалмай, дұрыс шешім шығарылмай, асығыс ондай осындай апатқа тап болдық дейсіз ғой. Тап болдық осындай. Сұхбатыңызға рахмет, Әмірбек аға.